Неме айналысасыздар? Қазіргі таңда Алматы қаласында тазалық жұмыстарымен айналысамыз. Қанша береді бір күнге, бір жинап кеткенге? Оның бағасы үйдің квадратурасына, шаршы метріне байланысты. Сіздің тәжірибеңізде болды ма? Прям мына заказдан біз бай айтқанда айтады ғой, бір куча статық дейді ғой, бір заказды нормал ақша статық дейді. 2023-тің басталған қыс кезінде маған өте үлкен объект түсті, 5000 квадрат метр. Ол 5000 квадрат метрден 4 миллион 800 мың теңге алдық. Ну, қайрат нұртас мамасы ма? Иә, соның иә. А оны айтуға болмайды? Иә, мен ол туралы рұқсат сұраған жоқпын. Жақсы. Қайрат, анаң көріп қалмау берген. Ладно. Айтуға болатын болса, осы моментті қалдыра берейік. Сіздерге бар қызмет жасап көріңіздер. Жанарай Жановадан көрдік, Беркуттан көрдік, Қайрат анасынан көрдік. Сонда кімдер бар? Мен өзім Нұрхан, сіз мені өзім представить ете алмаймын. Қыздарына шаш қасындағы, біз үйді әбден танып алған. Айына қанша ақша табасыз? Айына өтірік айтпасам 20 миллионның кемінде табамын екі бизнестен. Міне. Негізі сенбеймін деген ой болатын болса, просто қарасаңыздар болады. Барлықтарыңызға сәлем, есім Еркен Бекқалиұлы, каналымызға қош келдіңіздер. Құрметті достар, бүгін сіздерге керемет кәсіпті көрсетеміз. Айына 20 миллион теңге таза пайда табыс табуға болатын керемет кәсіп. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз өте қызық сұхбат берді. Және де біз қазір Қайрат Нұртастың анасының үйіне келе жатырмыз. Үйіне обзор болады, бұл кәсіпке де обзор болады. Қысқасы өте керемет сұхбат. Просто көру керек қой. Сонда дейін көріңіздер, лайк басыңыздар, достарыңызға таратыңыздар. А біз бастаймыз. Кеттік. Құрмет көрермендер, сұхбатымызды арға жалғастырамыз. Бүгінгі біздің кейіпкер Нұрхан. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Жақсы. Неме айналысасыздар? Енді біз сізді Инстаграмнан, ТикТоктан былай танимыз сырттай. Бірақ енді біздің көрермендерге жалпы өзіңізді шағын таныстырып өтсеңіз. Иә. Баршаңызға сәлем, құрметті YouTube каналының оқырмандары. Менің есімім Нұрхан болады. Қазіргі таңда Алматы қаласында тазалық жұмыстарымен айналысамыз. Яғни нақтырақ кесек, Алматы қаласы мен облыстарын клининговый услуга жағынан толық қамтамасыз етеміз. Жақсы. Біз қазір клиенттің үйіне келіп отырмыз. Иә. Yeah. Алматы қаласында. Жақсы. Сіздердің нақты услугаларыңызға не кіреді? Клининг дегенде бір сөзбен халыққа түсіндіріп өтсеңіз, жалпы өз салаларыңызды. Клининг деген негізінде латын тілінен аударғанда клин бұл латын тілінен аударғанда тазалық жұмыстары деген мағынаны білдіреді. Қазіргі таңда клинингтің мағынасы оның жұмыстары біз пәтерлерге, частный домдарға, балабақшаларға және де тағы басқа коммерческий помещенияларға тазалық жұмыстарын өткіземіз. Бұл жерде тазалық жұмыстары ол екіге бөлінеді. Жұмсақ жиһаздарды тазалаймыз және де үйдің ішіндегі детальдарды тазалаймыз. Қанша жыл болды айналысып жатқандарыңызға? Бұл клининг кәсібімен айналысып жатқаныма осы жылы уже 5-ші жылға өтеді. Айлық оборотыңызды айта аласыз ба? Айлық оборот шамамен плюс-минус есептегенде 15-17 миллион теңге. Аха. Нақты былай айтады ғой, сезонный дейді ғой, бір айда мысалы осындай қай айда жақсы жүреді бұл кәсіп? Бұл көбінесе клининг жұмысы я сезонға бөлінеді, сіз айтпақшыдай. Әсіресе жаздың осындай күн жылы кездерде өте жақсы жүреді және де праздниктерде, жаңа жылдың қарсаңында және де тағы басқа праздниктер кезінде жақсы жұмыс көрсетеміз. Жұмыс өте көп болады. Енді бизнесте сегмент деген нәрсе бар ғой, мысалы жоғары сегментке жұмыс жасай, төменгі сегментке. Бірақ енді сіздерді Инстаграмнан, ТикТоктан көрген кезде мысалы Жанар Айжанова, Қайрат Құршықұлдың барлығы кір болып қалған дивандар. Енді бір 5-6 күн осының кайфыменен жүремін мен. Адреналин бол. Мынау білдіретін бәрі. Міне бәрі білдіретін осы. Әке. Мынау менен паровойды болады. Сосын тағы нені? Люстра жуамыз. Люстраға шашып жатқан бәрі осы. Люстраларды жібітіп шығарып, майларының бәрін артынан бір сүртіп ала саламыз. Бұл Қайрат Нұртастың анасы деген сияқты Беркут пен Айша үнемі андай жұлдыздармен жұмыс жасайсыздар. Соған қарағанда сіздер жоғары сегментке жұмыс жасайсыздар ғой айтқанда. Иә, бізде өте жоғарғы деңгейде барлық Алматы қаласында клиниктермен салыстырғанда өзіміздің компанияны өте жоғары деңгейге қоямыз. Себебі біз соңғы модельде шыққан Германиядан тасымалданатын өте жақсы аппараттармен жұмыс жасаймыз.
мысалы айтсақ, парагенератор қазір көп клинингтарда парагенератор қолданбайды, себебі оның бағасы өте қымбат. Парагенераторсыз мынандай үлкен люстраларды, әсіресе жұлдыздар неде білесіздер, өте үлкен үйлер болады, терезелерді ол аппаратсыз жууды елестете алмаймын. Сондықтан да Алматы қаласында жұлдыздардың таңдауы клин хаус деп сенемін. Жақсы, енді көрермендерге бір сөзбен түсінікті болсыншы, бұл қазір Алматы қаласында сіздер заказға келіп отырсыздар ғой, қанша береді бір күнге, бір жинап кеткенге? Оның бағасы үйдің квадратурасына шаршы метріне байланысты. Мысалға айта кетейік, осы үйдің квадрат метрі 250 квадрат метр. Біздің бір күндік, яғни 5-6 сағатқа созылатын жұмыс ақымыз, еңбек ақымыз 240 мың теңгені құрайды. Енді бұл кәсіпке қызыққан адамдарға түсіндіріп кетейік, таза пайдасы қанша болады ол жерде? Бұл кәсіпке қызығатын алда оқимын деген шәкірттеріме айтарым. Мысалы, осы үйге 240 мың теңге менің қолыма келіп түсе, өзімнің нақты түсер пайдам, өзіме қалатын пайда 140 мың ровна, сол 140 мың теңге қалады, таза табыс көзі. Бұл айтқанда шамамен 60% рентабельность дейсіз болады. 60%, иә. Шығын жоқ қой негізінде? Бір алып қойғаннан кейін қайтадан ала беру керек бола ма? Қалай, шығын неден тұрады? Бұл кәсіпте шығын жоқ емес, барлық кәсіптің өзінің шығатын шығындары болады. Бірақтан да именно осы клининг кәсібіне келсек, шығын аз. Бұл клининг кәсібін бастау үшін ең алдымен пылесос керек. Пылесостың кәдімгі өзіміздің үйде қолданатын пылесос емес, тәжірибелі түрде тазалайтын пылесостары керек. Жаңа айтып кеткенде екінші аппарат парачиститель керек, стремянка және де тазалауға кететін парашоктарымыз, тряпка дегендей. Басқа ештеңе де керек. Енді сіздер үлкен масштабта істеп отырсыздар ғой, қол астыңызда қанша адам жұмыс жасайды? Қазіргі таңда есептегенде қол астымда 100-120 қызметкер істейді. Әйелдер ме бар ол? Әйелдер де бар, ер адамдар да бар бізде жұмыс жасайтын. 120 адамды басқарып отыр. Жасыңыз қаншада? 20 жаста. 20 жаста? Міне, 20 жаста. Адамдар енді кәсіпке кіруге кішкене қорқақтайды ғой. Анау болып қалсақ айтайын, мынау болып қалсақ айтайын деп. Енді мен жігіттер 20 жасында осында үлкен масштабта компаниясы бар. Енді жақсы таныстырып өтейік, ақырындап аралап жүріп көрсетсеңіз, сіздің тазалықтарыңыз осы үйді айтайықшы, неден тұрады қазір сіздер? Бізде бұл тазалықтың түрі генералды тазалық деп аталады. Генералды тазалықта біз бәрін потолоктан бастап шыға берістегі еденге дейін жуып тазалап кетеміз. Мысалға айта кететін болсақ, бүгінгі тазалықта, яғни генералды тазалықта біз ең бастысы терезелерді жуамыз іші сыртынан. Алматы қаласында білесіздер, жаңбыр өте көп болады, сондықтан да біздің клиенттерімізге тазалық жұмыстарында терезе ең басты рөл атқарады. Жақсы, қауіпсіздік туралы айтсаңыз. Қауіпсіздік ережесі енді бұл жұмыста өте маңызды рөл атқарады, себебі біз Алматыда көріп жатсыздар, неше түрлі құрылыс үйлері салынып жатыр, 18-ші, 20-ші, 25-ші этажға дейін. Ондай кезде біз қауіпсіздік ережесін өзіміздің арнайы белбеулермен қыздардың аман саулықтарын сақтаймыз басты рөлде. Жақсы. Бағана сіз айтып қалдыңыз ғой, генеральный уборка осы үйге деп. Негізінде қанша услугадан тұрады сіздердің қызметтеріңіз? Қандай түрлері бар одан басқа? Бізде қызметтердің тек уборка түрі емес, бірнеше түрлері бар. Мысалы айта кетсек, генералды уборка бар. После ремонтадан кейінгі түрлерін жинаймыз. Қонақ келердің алдында 2 сағат, 1 сағатта біз оларға қонақ келмей тұрып тазалап шығып кету керек. Біз ондай уборканың түрі де бар, ылғалды уборка деп айтады. Одан кейін жаңа айтып кеткендей, жұмсақ жиһаздар тазалаймыз, автомашинаға салондарын тазалаймыз, химчистка бар. Офистармен жұмыс жасаймыз, коммерческие помещения, балабақша деген сияқты өте көп айта кетсек. Сіздерде нақты заказ берген кезде бір стандарт бола ма? Мысалға үйде тек 2 сағат жинаймыз, жалпы заказдар қалай алынады? Сағатмен алына ма, немесе жұмыс жасалған жұмыспен алына ма? Ол иә, жұмыстың уақыты біздің оқырмандарға өте маңызды, себебі алматылықтардың қазір көбісінің қолы бос емес, барлығы жұмыс басты, көп балалы аналар, зейнетке отқан кісілер, аурушаң адамдар болып келеді, сондықтан да біз уақыт-уақытымен клиенттерден заказ қабылдаймыз. Мысалы, ылғалды уборкаға біз 2 сағат дейміз, 2 сағатта бітіретін сотрудниктер жіберіледі. Мысалы, 2 қыз, 3 қыз деген сияқты өзі форматтарда бөлініп жіберіледі. Жақсы. Енді тазалыққа кішкене разбор жасасақ, мен бағана көріп қалдым да, мына жақта сіздерде бағана шам ұшыратын не ме аппарат па, не аппарат қолданылады? Иә, бұл өте майда, біздің қыздардың қолы сыймайтын болғандықтан ондай жерлерде
Ол қайда қазір? Негізі техникалармен бір обзор жасай аласыз ба? Примерно не техникалар қолданасыз? Иә, әрине жасай аламын. Атын айтпасаңыздар, жалпы былай шолу жасап өтсеңіз. Қайсысы не үшін қажет? Бізде мына аппараттың түрі бар. Алып түсіре берейін. Бұл аппарат бізде Германиядан шығады. Шыққан кезде де заказбен береміз бұл аппаратты. Өйткені өте ұзақ мерзімде жасалынатын аппарат болғандықтан. Бізде бұл қуыстағы шаңдарды барлығын алып шығарады. Иә, қуыстағы шаңдарды, кетпейтін, біз кетіре алмайтын майларды, дақтарды бұл 5-7 минуттың ішінде кетіреді. Тағы да қандай аппарат қолданасыздар? Тағы да арнайы өзі моющий пылесос бар. Моющий пылесосты тоже жұмсақ жиһаздарға келгенде біз оны қолмен жуып және де су сеуіп істей алмаймыз. Сондықтан да көп бізге благостройный квартиралар заказ бергендіктен моющий пылесос ол өте жақсы тәжірибелі пылесос болғандықтан сондай пылесос қолданамыз. Мебельдерді де жинайсыздар? Парабойдың артында? Парабойдың қуыс-қуысын, парабойлардың артын, люстралардың ішін, кілемдердің астын тазалаймыз. Мебельдердің астын, былай айтқанда барлығы тап-таза болады. Ал тексеріс, мысалы жұмыс аяқталғаннан кейін оплата қалай жасалынады? Тексеріп шыға ма бәрін? Бізде иә, арнайы қыздармен келетін супервайзер болады. Қыздардан бөлек маман ол өзі. Қыздар біткен соң полный өзі тексеріп шығады, клиентке өткізеді. Оплатаны сол супервайзер өзі Каспи приложениесі арқылы қабылдайды, не болмаса наличный қабылдайды. Күніне қанша заказ қабылдайсыздар? Күніне шамамен 50-60 тапсырыс қабылдаймыз. Ол 50-60 тапсырыстың өзіне біз ешқашан физически үлгермейміз. 100-120 қыз болса да үлгермейміз. Сондықтан да ішіндегі ірі-ірі кәдімгі өзіміздің постоянный клиенттерге жібереміз да, кемінде 10-20 заказды отказ жасауға тура келеді бізге. Содан кейін барып, әншілерден шамамен шолу жасай аламыз ба? Кімдерге барып қызмет жасап көріңіздер? Жанар Айжановадан көрдік, Беркуттан көрдік, Қайраттың анасынан көрдік. Тағы кімдер бар? Тағы да негізі Алматы қаласында өте көп әншілермен жұмыс жасаймыз. Дариға Бадықова, Роза Әлқожа бар, Роза Әлқожаның інісі бар, Әбдіжаппар Әлқожа. Вообще процесс қалай болады ол кісілермен? Қалай кездесесіздер? Ол кісілермен енді ол кісілерге сенімді, кәдімгі ойынан шығатын адал қызметкерлер керек деп ойлаймын. Өздері өйткені елдің алдында жүргендіктен, ол кісілердің үйлерінде өздері жүреді дегендей, өздерінің киімі болады. Қазір көп оқырмандар оларға қызығады. Сондықтан да ол кісілер бізді бір-бірінен көреді, өзінің әріптестерінен көреді. Мысалы, бүгін біз Жанар Айжановаға барсақ, ол кісі бізге жарнама шығарып берсе, уже олардан көріп, басқа да әріптестері бізге сенім артып шақырады. Сапасына толыққан жауап бере аласыздар ғой, мебельді құртып алмаймыз, кремді құртып жібермейміз деген сияқты. Иә, ол үшін бізде арнайы өзіміздің офисімізде тәжірибелер болады, анализ жасаймыз, қыздарға обучение болады арнайы. Обучениялардан өткізіп, полный сертификатты алған мамандар жұмыс жасайды. Ол жағынан 100% өзім мен кепілдік беремін. Мамандар қалай жұмыс жасайды? Қайрат Нұртас мамасы ма? Иә, соны иә. А оны айтуға болмайды? Иә, мен ол туралы рұқсат сұраған жоқпын. Жақсы. Қайрат, ананы көріп қалмау керек. Айтуға болатын болса, егер осы моментті қалдыра берейік. Негізі айтсақ болады. Бүгінгі біздің тапсырысымыз Жұлдыздың үйі, мысалы Гүлзира Айдарбек. Осы жерін қимай қойшы, мен бағана эмоциям бәрі. Оказывается, ана Қайрат Нұртастың анасының үйі екен. Мен бір рет жаңалықтан көргенмін, анасына сыйлық жасады деген. Міне, мен білмейді екенмін, мен қазір біліп отырмын. Өте қуаныштымын. Жақсы, үйі өте әдемі екен. Так, не ойын дедім? Жұмысшылар қалай несиеленеді? Уақыттары? Қанша күн демалады, қанша заказға қалай шығады? Жұмысшылардың жұмыс уақыты арнайы уақыттармен белгіленген өзіміздің мамандармен. Мысалы, бүгін 3 қыз жұмысқа шықса, бұлардың сменасында ауысып істейтін 3 қыз болады. Жұмыс уақыттары таңертең сағат 9-да басталады, кешкі 6-ға дейін жұмыс жасаймыз. Айына қанша табады ақша? Қыздардың айлық табысы кемінде 450 мың мен 600 мыңның аралығында. Бір қыздың табысы бір айда. Бір айда енді толық жұмыс жасамайды 31 күн бойы. Сол 31 күннің таза 20-22 күнде жұмыс жасап 450 мың мен 600 мың аралығында табыс табады. Керемет. Сіздің полуфабрикатыңыз бар осынан бизнесіңізде қосымша? Иә, қосымша екінші бизнесім полуфабрикаттар өнімдерін шығарамыз Қазақстанға. 20 жаста айына қанша ақша табасыз? Айына өтірік айтпасам
20 миллионның кемінде табам екі бизнестан. Міне. Негізі сенбеймін деген ой болатын болса, просто қарасаңыздар, вот қандай масштабта, мысалға, каждый адамдардың киімдері, барлық аппараттармен бірге келуі, барлығы ТикТогы, Инстаграмы, барлығы өте жүйелі жасалынған. Негізі бизнес солай жасалыну керек. Көп кәсіпкерлердің қателігі, мысалға кәсіпті ашады да, сосын бары бір-екі таргет жіберіп қояды, содан кейін бітті, а бұл бизнес жүрмейді екен дейді да, соны жаба салады. Мәселе бизнесте емес, мәселе адамның өзінде. Егер барлығы жүйелі түрде үлкен командамен өте сауатты жасалынса, білмеймін, біз үлгеретінде осы жігітті айта алатын едік. Жасы 20 жасында айлық оборот, айлық табысы 20 миллионды құрайды. Сенсеңіздер де, сенбесеңіздер де осы. Жақсы, сұхбатымызды жалғастырамыз. Мына диванда біраз әншілер отырған шығар, танымал адамдар. Жақсы, енді өзіңіздің табысыңыз, айына 20 миллион теңге табыс тауып жатырсыз, үлкен екі бизнесіңіз бар. Мысалға бизнес таңдау арнасы болғаннан кейін енді атайтып тұрған шығар, бизнесті таңдап, ол кісілер шешім қабылдап, осы бизнесті ары қарай мен де жалғастырғым келеді деп айтады. Сол кісілерге өз тарапыңыздан қандай ұсынысыңыз бар? Бұл бизнесте енді таңдасаңыздар еш өкінбейсіздер деп ойлаймын. Бұл бизнес аш қалдырмайтын бизнес. Күнделікті бір заказ болса да, сіздер бір заказдан 50 мың теңге ақша таба аласыздар. Қазіргі таңда білесіздер, орта есеппен Алматы қаласында уборщицалардың, көше сыпырушылардың айлығы 47 мың мен 60 мың теңге аралығында. Ал сіздер өз кәсібіңізді ашып, өзіңіз осы бизнестің директоры болып, адам жұмсап отқанға не жетсін. Сондықтан да егер де бұл бизнесті таңдап, осы бизнесті оқып, мен осы бизнеске 600 мың теңгемді салдым деген жағдайда, еш өкінбейсіздер деген сөзді мен 100% кәміл сенімен айтқым келіп отыр, себебі Алматы қаласында 2 миллион тұрғын тұрады, 2 миллион тұрғынға мен сияқты бір клининг жетпейді, көріп отырсыздар, үлгере алмай жатырмыз деп жатсыздар. Күніне 100 заказ бізге түсіп отқан, соның 50-60-ын ғана біз жасай аламыз, себебі одан артық біз жасай алмаймыз. Сондықтан да біз сияқты біздің артымыздан жүріп келе жатқан өте күшті клининговый компания керек деп ойлаймын. Енді өздеріңіз үйрете аласыздар. Уақыты қанша болады оны үйрету? Оны өзіміз үйретеміз. Алатын уақыты, ол кісі айтып тұрмын ғой жаңа, 15 күн мен бір айдың ішінде уже ол кісінің өзінің бизнесі толықтай жүріп тұрады. Күнделікті заказы болып тұрады. Енді мен сияқты 60 заказы болмаса да, күніне 20-30 заказ жіберіп отыра алады. Бастап кезде 20-30 кезде. Ал уже бір ай мен үш айдың аралығында ол кісі уже менің дәрежеме жетуі мүмкін. Өйткені Алматы қаласында адам саны көп. Адам саны көп болғанмен олар өздері үйін жинап, энергиясын құртқысы келмейді. Ондай уақытта үй жинауды мамандарға сеніп, өздерінің жұмыстарымен айналысқысы келеді. Ең бастысы өзі түсініп алса болды, қалай жинау керек, қайсысын қай жаққа жинау керек, содан кейін барып, ары қарай өзі жалдаған әйелдерге, ер азаматтарға үйрете алады. Иә, кәсіп маманы өзі толықтай менен барын үйреніп, 100% сенімді болса адам өз өзіне, бизнесті жүргізу оңай деп ойлаймын. Үйрету бағасы сіздерде қанша теңге тұрады? Үйрету бағасы, егер сіз басқа қаладан болсаңыз, басқа қалада жүріп осы бизнесті істегім келеді, именно осы компаниядан мен обучение алғым келеді десеңіз, онлайн форматта біздің обучениені сатып ала аласыздар. Ал егер де жоқ, мен офлайн форматта оқығым келеді, мен басқа қалада да болса осы Алматыға келіп оқиым десеңіздер болады. Ол кезде офлайн курстың құны 600 мың теңге, ол кезде сіз менің қасымда жүріп, живой кәдімгідей энергиямен күшті білім ала аласыз. Сізбен бірге клиенттердің үйіне бара алады, сізбен бірге заказ қабылдап үйренеді, қысқасы толыққанды үйреніп шығады. Толыққанды қасымызда. Ол 600 мың теңге, тек қана онлайн оқиын десе 300 мың теңге. Жақсы. Енді оқыту барысы 15 күн болатын болса, жалпы өз тарапыңыздан келетін адамдарға қаншалықты бір гарантия бере аласыз бұл кәсіпте табысқа шығып кетуге болады дегенге? Бұл тараптан мен айтатын болсам, өз өзіме 100% кәміл сеніп, осы компанияда істеп жүргендіктен 100% кәміл сенем, бұл алдыма келіп курсымды сатып алған адамдарға мен 100% үйреніп осы кәсібі жүріп кетуіне барынша өзімнің еңбегімді салатын боламын. 100% сенем. 99% сізден болса, 1% ана кісіден ғой енді. Енді 99% мен не істесем, уже ары қарай ол алып кету адамның өзіне байланысты 1%. Оқу барысы 15 күн болады. Оқу барса, 10-15 күн болады. 15 күнде, мысалға, олар алғашқы табыстарын таба ала ма? Негізі, мысалы, сізге 600 мың теңге бердік деп ойлайық, қанша айда ол шығарып алады сол ақшаны?
Мысалға 600 000 теңгеден менен курсты сатып алды, уже аптаның 7-ші күндігінде мен ол кісілерді уже өзін-өзіне жұмыс істеуге үйретемін, уже жіберем ол кісілерді, бостандыққа жіберем. Сіз уже мынандай заказ, мына күнде алу керексіз деп мен оларға талап қоя бастаймын. Ол кезде ол кісілер өзі жалғыз жұмыс жасамайды, менің командамен жұмыс жасайды. Командам дегенде кімдер олар? Таргетолог маманы, мобилограф. Сол кісілермен бірге қосыла отырып жұмыс жасап, өздерінің алғашқы заказын тапсырсын. Алғашқы айлық табысын уже өздерінің шоттарына түсіре алады. Енді кәсіпкерміз ғой, мысалға тізбек деп айтып шығайықшы. Бірінші, сіздер қалай тазалау керек екенін үйретесіздер, иә? Бірінші, тазалау керектігін үйретеміз, клиентпен қалай байланысу керек, сотрудниктерді қалай жинау керек, қай жерден керекті порошок, средстволарды оптым бағада алу керектігін үйретеміз. Қандай микрофибра тряпкаларды, қандай затқа, не қандай тряпкамен жуу керектігін үйретеміз. Және де қыздарды клиенттің үйінде қалай ұстау керектігін үйретеміз. Клининговый маркетингті үйретеміз, бонус ретінде үйретеміз. Оған ақша алмаймыз. Инстаграм бар ғой. TikTok, Instagram, Facebook, Telegram каналда өздерін қалай елге таныту керектігін үйретеміз. Енді көрермендер арасында мынандай сұрақ болуы мүмкін. В принципе, күнде үй тазалап жүр қой, бұның үйренетінде несі бар дейтіндей бір ой қалыптасуы мүмкін да? Ондай оқырмандарыма, ондай халықтарға айтарым. Бұл клининг бизнесінде үйді жуып шайып тазалай салу сіздерге оңай көрінгенмен, клинингтағы үй тазалау тәжірибесі ол бөлек, үйде үй тазалау ол бөлек. Мысалға оны қалай ажыратып кетсек болады дейді. Неге ол бірдей ғой, үйді бізде тазалай аламыз ғой, неге сендердікі алтын ба деп шығады қолданатын средстволарың. Біздің қолданатын средстволар біріншіден гипоаллергенный средстволар, екіншіден бұл тазалық жұмыстарында біз ерекшелігі Германиядан тасымалданатын аппараттармен тазалаймыз. Мен ойымша Алматыда енді 2 миллион халық бар, мысалы толыққанды Қазақстан бойынша 20 миллион халық бар ғой негізі. Олардың көпшілігі енді былай среднеден көбірек ақша табатын адамдар өте көп Қазақстанда, иә? Баяғында көбісі ойлайды, бізде қазақтың халқында кішкене тіршілік деңгейі төмендеу деп ойлайды да, бірақ негізі ақшасы бар адамдар өте көп қой. Солардың барлығына қызмет жасау керек болады. Енді өз тарапыңыз айтыңызшы, басқа қалаларда бұл салаға сұраныс бар ма, тек Алматыдан бөлек? Негізінде айта кететін болсақ, я мен Инстаграмға көбісі басқа қалаларда шығады. Осы қалада сіздің франшизаларыңыз жоқ па, сіздердің нелеріңіз жоқ па деп. Мысалы, бұл Алматыдан ғана сұраныс жоқ клининг кәсібіне. Алматыдан басқа, тағы да басқа Қазақстанның қалаларынан осы клининг кәсібін жүргізуге болады. Өйткені айта кететін болсақ, Алматыда ғана благостройне салынып жатқан үйлер көп емес. Қазіргі таңда барлық Қазақстанның қалалары күннен күнге дамып өсіп жатыр. Басқа қалалардан да жүргізсе болады клининг кәсібін. Клиник бұл дегеніміз тек қана үй тазалау емес қой, былай айтқанда. ЖК-лар бар, офистар бар, иә? Иә, клининг кәсібі бір квартираға кеп тірелмейді. Бұл кәсіп тазалық болған соң, қазір барлық жерге тазалық керек. Кәсіп орындарға, офистарға, балабақшаларға, садиктерге, мектептерге, ЖК-ларға, частный домдарға, коттеджный городоктар, барлық қалада осы помещениелер бар, бұның барлығына клининг кәсібі өте қажет. Сіздің тәжірибеңізде болды ма? Прям мына заказдан біз бай айтқанда айтады ғой, бір куча статық дейді ғой, бір заказды нормаль ақша статық дейді. Сол сіздің тарапыңыздан қандай бір тәжірибеңізде болды? Мысалыға айта кететін болсақ, осы 2023-тің басталған қыс кезінде маған өте үлкен объект түсті, 5000 квадрат метр. Ол 5000 квадрат метрден 4 миллион 800 мың теңге алдық. Оны біз 2 күнде бітіріп, 2 күнде тапқан табысым 4 миллион 800 мың теңге. 5000 квадрат? 5000 квадрат. Қанша адам жүрді оны? 5000 шаршы метрге 35 адам болды. 35 адам? 35 адам. Жетті, олар? 2 күн жинадық. Бұл үй ма, не ол? Ол иә, частный үй, коттедж. 5000 квадрат үйі, депутат үйі ма? Ол жағын айта алмаймын кімнің үйі екенін. Жақсы. Сіз енді бағана офлайнға адам саны шектеулі ма? Офлайнға иә, адам саны шектеулі, өйткені бірден 100 адамды алып мен офлайн форматта ол кісілердің барлығын үлгермеймін, сондықтан да орын саны өте шектеулі, 20 адамға ғана ол курсты оқыта аламын қасымда алып жүріп. Тек 20 адамды қабылдайсыз, қалғанын онлайнға жабасыз. Қалғанын онлайн форматта үйретеміз. Жақсы. Менеджер номерін қалдырайық, иә, осы жерге. Қалдырайық. Жақсы. Менеджер номері төменде, хабарлассаңыздар болады, сізге толық ақпаратты беретін болады. Сол, біз өте қуаныштымыз,
бүгінгі шығарылым өз басыма өте қатты ұнады. Егер сіздерге де ұнаса лайк басыңыздар, достарыңызға таратып қойдыңыздар, үйде отырған аналарға таратып қойдыңыздар, жалпы кәсіп іздеп жүрген адамдарға таратып қойдыңыздар. Көбісі ойлайды енді, бизнес дегеніміз тек қана саудадан тұрады. Алдын, саттын. Негізінде бизнес үшке бөлінеді. Бұл өндіріс, сауда, қызмет. Бұл кісілерге қызмет. Сондықтан да қызмет бизнесі сіздерге де, сіздердің көңілдеріңізден шықты деген ойдамыз. Мен өз басым ұсынатын едім 300 мыңға және 600 мыңға ойланбай шешім қабылдайтындай бизнес. Сол, әрбір қазақ байда бақуатты болсын, әрбір қазақ кәсіпкер болсын. Бүгінгі шарымды аяқтаймыз. Нұрхан мырзаға алғысымыз шексіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.